Сәлеметсіздер ме? Есімім Байжұман Ақшолпан Болатқызы, жетекшім Унирова Гүлназ Сәбитханқызы. Мен Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Мойынқұм ауылы Мағжан Жұмабаев атындағы мектеп-лицейінің 9-шы В сынып оқушысымын. Жобамның тақырыбы «Менің отаныма, менің бастамам». Менің отбасым сабақтастық, құндылықтар мен мағыналар номинациясына өз презентациямды ұсынамын. Жобамның мақсаты отбасының, білім беру ұйымдарының, балалардың қоғамдық бірлестіктерінің отбасылық тәрбие мен әлеуметтендіру саласындағы өзара іс-қимыл тетіктерін дамыту. Отбасы мен қазақстандық қоғамның рухани денсаулығының негізі ретінде отбасылық шығармашылық пен отбасылық құндылықтардың сабақтастығы мен қолдауы. Отбасылық құндылықтарды насихаттау. Жобадағы міндетім балалар мен жастардың назарын өзекті әлеуметтік мәселелерге аудару, қоғамдық белсенділік және әлеуметтік жобалау дағдысын дамыту, балалар мен жастардың жобалық қызметтерінің табысты тәжірибесін бағалау және тарату, балалар мен жастардың әлеуметтік шығармашылық белсенділіктерін өзін-өзі жетілдіру және өзін-өзі дамыту қажеттіліктерін дамыту. Отбасы бұл бірлесіп күн көретін, туыстық қатынаста тұратын адамдар тобы. Балалар тәрбиесін жүзеге асырып, басқа да қоғамдық тұрғыдан мәнді қажеттіліктерді қанағаттандыратын, некелік немесе туыстық қатынастармен байланысқан адамдар тобы. Отбасының маңызды сипаты оның қызметі, құрылымы және құндылығы болып табылады. Меніңше, отбасындағы басты мақсат бұл отбасылық құндылықтарды сақтау. Отбасылық құндылықтар дегеніміз бір-бірін сүйіп қосылған жанұялардың отбасын сақтау үшін қолданылатын ежелден келе жатқан салт дәстүрі. Әрбір отбасының өз құндылықтары болады. Ол құндылықтар ежелден бері келе жатқан немесе жаңадан шығарылған құндылықтар болуы мүмкін. Бұдан басқа адамдар отбасылық құндылықтарды басты 3 топқа бөледі. Олар дәстүрлі, қазіргі, тәрбиелі отбасылық құндылықтар деп аталады. Отбасы құндылығы бұл отбасы мүшелерінің бір-біріне деген сүйіспеншілігі, барлық ағайынды жақындастырушы, отбасы мүшелерінің бір-біріне деген мейірімділігі, туысқандық бірлік ұғымдарын тудырушы, ұрпақ пен ұрпақты табыстырушы, кішкене бір мемлекеттік орта, ұрпақ өрбітуші ерекше ұя. Жаңа айтып өткендей, отбасы құндылықтары 3-ке бөлінеді: дәстүрлі, қазіргі, тәрбиелі. Енді әрқайсысына тоқталып кетсек. Дәстүрлі құндылықтарға қарт адамдардың жас отбасыға берген ақыл-кеңестері жатады. Әр отбасыда бұл құндылықтар әртүрлі. Біздің отбасымызда дәстүрлі құндылықтар деп ата-апамыздың бізге берген тәлім-тәрбиесі, ежелден келе жатқан салт-дәстүрді жыл сайын ұстану болып табылады. Олардың ұқсас жақтары да бар. Кез келген отбасыда дінді сақтап, салт-дәстүрді ұстану, некені бұзбау, ұрпақ жалғастыру, бала тәрбиелеу сынды ортақ дәстүрлі отбасылық құндылықтар қалыптасқан. Қазіргі таңдағы отбасылар бұрынғы салт-дәстүрлерді ұстануда, бірақ сол ұстанымның өзгеруіне байланысты олар әртүрлі. Ол ұстанымның өзгеру себептері заманның өзгеруіне де байланысты. Себебі әр замандағы адам әртүрлі. Мысалы, бұрынғы замандағы отбасы құндылықтарымен қазір өмір сүру мүлде мүмкін емес. Бұрын адамдар әйелдеріне орамалы сыйға тартса, қазіргі жас отбасылар бір-біріне гүл немесе көйлек сыйлайды. Бұл сыймен тоқтап қалған емес. Себебі қазіргі отбасылық құндылықтарға махаббат, сенім, түсіністік және де тағы да басқалары жатады. Отбасылардың басты мақсаты бақытты ғұмыр кешу. Екі адам отбасы құрмас бұрын қаншама қиындықтарды бастарынан өткереді. Адамдар некеге тұрғанда да көптеген жанжалдарды бастарынан өткереді. Бірақ олар өз қателерін кешіріп қайта бірге болады. Оларды біріктіретін құндылық тәрбиелік отбасылық құндылықтардың бірі болып табылады. Тәрбиелі отбасылық құндылықтарға құрмет, естеліктер жатады. Балалар өз бойынан ата-анасының бар болмасын көрсетсе, керісінше ата-аналар да өмірінің жалғасын балаларынан көреді. Осы құндылықтар қазіргі таңда сақталған ба? Бұл сұрақтың жауабы 2-ге бөлінеді: сақталмаған және сақталған. Сақталмаған дегенім отбасы мүшелерінің екі жаққа кетуі, яғни ажырасуы. Қазақстан қазіргі таңда ажырасу бойынша ТМД елдерінің арасында көш бастап отыр. Оның себебі осы құндылықтарды ұстанбай, бір-біріне деген құрметтің жоғалуы. Ал сақталған дегенім отбасының құндылықтарды ұстанып, бақытты отбасы болуы. Қорытынды: отбасын сақтап қалу үшін білім беру жағынан да неше түрлі жас ерекшелігіндегі отбасы байқауларын ұйымдастыру арқылы біз отбасын сақтап қалып, келешек ұрпаққа мұра етіп қалдыра аламыз. Және де отбасы құндылықтарын дұрыс қолдана алатын боламыз. Отбасы құндылықтарын өскелең жас ұрпақтың санасына ұлттық құндылықтарды қалыптастыра отырып жаңартып жаңғырта аламыз. Сонда ғана келешек ұрпақ отбасы құндылықтарының маңызын, сипатын, сабақтастығын, салт-дәстүрді сақтай алады және оның қадір-қасиетіне жете алады. Осымен өз презентациямды аяқтаймын. Назарларыңызға рахмет.